Армысындар ардақты ағайын, эфирде үш таған ақпараттық сараптамалық бағдарламасы. Студияда мен Айнұр Тұңғышбаева. Депутаттардың өткір сұрақтары мен министрлердің түсініксіз мыңғырлаған жауабы. Мұның бәрі сайып келгенде елде басқару ісінде кризис барын білдірсе керек. Парламентте жоғары аудиторлық палатаның есебі тыңдалды. Қызылордалықтарға жақсы таныс Наталья Годунова аргументтермен бекітілген һәм эмоциясы басым баяндамасын ортаға салды. Мемлекет қаржысына жаны ашымайтын ведомстволар триллиондаған ақшаға жобалық сметалық құжаттар жасатып, кейін ол ешкімге керексіз болып далада қалып жатыр. Ел бюджетінде ақша тапшы, халық тамаққа дейін қарыз қалуда, дүкендегі қарыз дәптерлер қалыңдап барады. Каспий ретпен тамақ шетіндер қатары көбейді. Ал үкімет бюджетті тиімсіз жұмсауды жалғастырып келеді. Триллиондаған қаражат желге ұшып жатыр. Қайнайды қаның, ашиды жаның, хәм күш қазандай қайнайды күресуге дәрмен жоқ деген осы болса керек. Кредитке көмілген тұрғындар тығырыққа тіреліп, соңғы кезде суицидке жиі барып жатқаны жұмсақ креслодағыларды жүрегін ауыртпайды-ау демізі. Күні кеше Астанада тағы бір келіншек баласын құшақтап 12-ші қабаттан секіріп кетті. Және мұнда оқиғалар жиі орын алып бара жатыр. Соңғы кезде үкіметтің неменесіне жоспар жасайтын түсінбей барамыз. Ең апат жоспар, стратегия, концепциялар. Сол жоспарлары быт-шыт болып жатады. Есептеулері мың рет өзгеріске ұшырайды. Заңдарда солай, 45 рет өзгеріп, 1000 мәрте түзетіледі. Соның өзінде әлсіз тұстары жетіп артылады. Министрліктер мен агенттіктердің құрылымы мен құзыреті де 1000 сан мәрте өзгеріске ұшырайды. Вице-министрлер мен комитет төрағалары да олай-бұлай ұшып жүр. Тіпті олардың аттарын жаттай алмаймыз, өйткені жиі өзгеріп кресло ауыстырады. Жөн сұрайтын құзырлы орган қалды ма деген сұрақ туындайды. Сапасыз жоспар, мың мәрте түзетуді әдетке айналдыру, ел алдында есеп бермеу, базалық заңнаманың тұрақты болмауы, мұның бәрі алға жылжуда аяққа тұсау болатын тұстар. Министрдің жанында мықты әрі тәжірибелі кадрлар шоғырлануы керек. Жоспар, оны игеру, нәтижесін көру деген формула бізде әлі толық жүзеге аспай тұр. Соның бір айқын көрінісін жоғары аудиторлық палатасының төрайымы Наталья Годунова ашық айтты. Позвольте остановиться на системных проблемах. Бірден түйткілді тұстарға тоқталсам, біз бюджет шығысын алға қойған мақсат міндеттерге сәйкес реттеуді үйрене алмай елеміз. Жалпы ұлттық міндеттерге қатысы жоқ іс-шараларға қыруар қаржы шашуды тоқтата алмай жүрміз. Сосын әрине нәтижесі тірлік болады. Қағазда мыңдаған жұмыс орны ашылды делінген, ал еңбек министрлігі жұмыссыздық көбейді деген деректі алға тартады. Бізде басталған жобаларға қадағалау жоқ. Министерство ведомстволардың сүйкімді цифрларға толы әдемі баяндамалары елдегі жағдайдан мүлдем алшақ. Ал үкімет сол баяндамалар негізінде шешім қабылдап отыр. Бюджетті толықтыруда проблема шашетектен. Көлеңкелі экономиканың салдарынан бюджет ондаған триллиондардан қағылып отыр. Қарыздарды бақылау, анализ жасау деген жоқ. Биыл үлкен аудит жүргізілуде. Күзде парламентке баяндаймыз. 3-4 триллион теңгенің көлеміндегі салық қалтарыста қалуда. Бүгінде бюджеттің созылмалы тапшылығы орын алып отыр. Қарызбен өмір сүру қалыпқа айналды. Жобалардың сұмдық қымбаттауы эпидемияға айналды. Әсіресе ПСД жобалық сметалық құжаттарды дайындауда. 5,9 миллиард теңгеге жасалған 292 ПСД керек болмай қалды. Ақша осылайша желге ұшты. Мұндай мысалдар жетіп артылады. Ал оның орнына қаншама жаңа жұмыс орнын ашу, жалақыны көбейтуге жұмсауға болатын еді. Бюджет тәртібінің ақсап тұрғанын өз сауалында депутат Ерлан Саиров та атап айтты. 2022 жылы игерілмеген қаражат жалпы 325 миллиард теңге құрады. Бір жыл ішінде бюджет бойынша қосымша 8 түзету, бір нақтылау жүргізілген. Тек жүргізілген түзетулердің нәтижесінде 281 теңгеге бюджет азайтылып, әкімшілердің шығыстары 628,5 миллиард теңгеге қайта бөлінген. Яғни, парламентте бюджеттің нақтылауын есепке алмағанда бұл шамамен 1 триллион теңге. Бұл мәселе мемлекеттік органдардың, администраторлардың бюджет қаражатын басқару деңгейінің төмен екендігін және бюджеттік тәртіптің ақсап тұрғандығын көрсетеді. Осыған байланысты, құрметті Ерлан Кенжебекұлы,
Бұл өкіметтің немқұрайлылығынан туындайтын тәуекелдерді болдырмау үшін қандай шара жасайсыздар? Және екінші, өкімет бюджетті басқаруды өзі тәртіпке келтіре алмаса, заң деңгейінде, яғни мәжілісте бюджетке түзетулер санын шектеу жөніндегі норма енгізу қажет пе? Жамалбаевтың микрофонын қосыңыздар. Жаңа сіз айтып отырған түзетулер келетін болсақ, әрине жыл басындағы нақтылау бұл белгілі бір себептермен және де президенттің тапсырмасын орындауға байланысты бірқатар аумақтарға қаражат жұмсаумен байланысты жүргізілді. Одан кейін нақтылау жүргізілгеннен кейін тиісті түрде түзету жүргізеді. Және де басқа да түзетулер жыл бойы біркелкі бюджеттік процедураларды сақтай отырып жүргізілген. Біздің сайлаушыларымыз осы өкіметтің шешімдері кабинетте жақсы болса, біздің өміріміз күннен күнге неге төмендеп бара жатыр деп бізден сұрақ қояды. Міне, сіздердің осы бюджетті игерудегі тәртіпсіздік, ол біздің халқымыздың әл-ауқатының тұрмысының күннен күнге азаюына алып келетін негізгі факторлардың бірі, құрметті әріптестер. Сондықтан бюджетті есептеген кезде сіздерде болжау механизмдері болу керек. Неге осы күнге дейін сіздерде болжау механизмдері жоқ? Одан кейін сіздер осы бюджетті өзгертесіздер, қаржыны түсіресіздер, одан кейін ар жағындағы жаңағы мердігерлердің барлығы сол қаржыны ертең игере алмай жатады. Ондай да проблема бар. Сондықтан менің ойымша өкіметте бұл өте жүйелі проблема. Бұны бізге бірлесіп шешу керек. Мүмкін сол заң жүзінде де сондай бір ограничение қою керек сияқты. Үкіметке ең оңайы қолды ұлттық қорға тығып жіберу. Халық тапқан таянғанның жартысынан көбісін азық-түлікке жұмсауға мәжбүр. Бізді осы орнаған жағдайдың өзгермей отырғаны алаңдатады. Бұл бір. Екіншіден, 3 жылдық бюджет қағаз бетінде қалғаны бәрімізге түсінікті. Оны қалыптастыруға көп уақыт кетеді. Оны орындау барысында тек алғашқы базалық жылғана нақтыланып түзетіледі. Кейінгі жылдардың бетінде ашып қарамаймыз. Келесі кезеңге арналған кезекті жоспарлау кезінде бұрын қолдау көрсетілген шығындардың кейбірі жаңа бюджетті бекіту барысында мүлдем көрініс таппайды. Соның салдарынан аяқсыз қалған нысандар пайда болады. Үшіншіден, халықтың мемлекеттік тарапынан әлеуметтік қолдауға тәуелділігі әлі де жоғары деңгейде екені байқалынады. Еліміздегі әрбір азаматтың еңбек табысының 1/3 бөлігі осы қолдаумен жамалып отыр. Бұл пандемияға дейінгі кезеңнен де едәуір жоғары көрсеткіш. Оған қоса халықтың несие алу деңгейі де өте жоғары. Мысалы, 2022 жылы тұтынушылық несие 30%-ке, яғни 13,2 триллион теңгеге дейін өсті. Бұл бюджетке түсетін салықтық түсімдермен шамалас қаражат. Яғни аталған көрсеткіш халықтың төлем қабілетінің төмендеуінің көрсеткіші. Яки бір қарызды екінші қарызбен жамап жүрген халықпыз. Оған қоса жұмыссыздық мәселесінде ерекше атап өткім келеді. Бұл көрсеткіш кейінгі 5 жылда 5% шамасында сақталып отыр. Бұл көрсеткішке ешкімнің сенбейтіні анық. Алайда тәуелсіз сарапшылардың бағалауы бойынша Қазақстандағы жұмыссыздықтың шынайы деңгейі 10%-дан кем емес. Бұл кемі 900 мың адам деген сөз. Яғни 2 есе көп. Ал бюджеттен бөлінетін қаржы тек уақытша жұмыс орындарын ашуға, оның ішінде әлеуметтік экономикалық тиімділікті сақтау үшін сақталып отыр. Төртіншіден, 2022 жылы бюджеттік және салықтық әкімшілендіру жүйесінде бірқатар кемшіліктер тіркелді. Тиісті жоспарлау, болжау және мониторинг жүйесінің болмауы, бюджетке қатысты тәртіп деңгейінің әлсіздігі байқалуда. Республикалық бюджеттің тек 49% ғана нақты табыс пен тұрақты қаражатпен қамтамасыз етілген. Бұл қауіпті көрсеткіш. Сондай ақ мұнай секторынан ұлттық қорға түсетін түсімдерді республикалық бюджетке алып қою үрдіске айналды. 2015 жылдан бастап ұлттық қордағы қаржы өте белсенді пайдаланып жатыр. Бюджетті сапалы түрде жоспарлау әзірге үкімет үшін алынбас қамал болып тұрған жайы бар. Республикалық бюджеттің ұлттық қордан берілетін трансферттерге тәуелділігі жалғасуда. Республикалық бюджет кірісінің шамамен 34,4% трансферттердің түсімдері есебінен қалыптасқан. Бұл 5,5 триллион теңгені құрайды. Оның ішінде 4,6 триллион теңге ұлттық қордан түскен қаржы. Шығындар бойынша. Шығындар 18,5 триллион теңгені құрап отыр. Жоспар бойынша орындалған 98,6%, ал орындалмағаны 262,6 миллиард теңге. Қаржыны уақытылы игермегендердің тізімін қаржы министрлігі бастап тұр. 16,5 миллиард теңге. Бұл өз кезегінде стратегиялық және бюджеттік жоспарлау сапасының төмендігін айқындайды. Екіншіден, тиімсіз жоспарлаудың салдары бюджет қаражатын тиімсіз пайдалануға жол беріп отыр.
Осылайша 2022 жылы әлеуметтік экономикалық мәселелер шешуге бағытталған тиімсіз пайдаланған бюджет қаражатының көлемі 421 миллиард теңгені құрады. ПСД деген жүреумен біздің облыста да талай қаражат жерге ұшты. Үкіметте отырып емтей алмағандар елге қалай үлгі болады? Басы ашық сұрақ. Қазақ елі сауатты әрі жанашыр басшыларға зәру боп тұрған жайы бар. Күллі елге жақпақ түгілі, айналдырған алақандай қалада абыройы жоқ мемлекеттік қызметшілер де бар. Ал әрісі Алтай, берісі Арал, аламандап Ақтөбеге, шідерлетіп Шымкентке, жорғалатып Жамбылға дейінгі аралықтың бәрі Бекеңнің беделін мойындайды. Қадыр ақын айтпақшы, өлерінде жақсылар бар қимайтын. Сондай қимашшанның бірі Бердібек аға Сапарбаев. Иә, сенбінің таңы күллі қазақ елін қаралы хабармен оятты. Талай әкімді көрдік қой, соның бәрі керемет болды дей алмаймыз. Белден басқандары да, қалтасының қамы үшін жүргендері де, жоғарыда тіреулері болған соң білгендерін сегендері де, тіпті нақ сүйерлерінің қалауларын түйген дегендері де болды. Бәрі болды. Осы бәле кетіптің сай екен деген көпшіліктің теріс батасы және болды. Ал Бердібек Сапарбаев сыздауығы жарылғалы тұрған талай аймаққа әкім болып барды. Басында қатты сөзмен қарсылғандар уақыт оза тәтті сөзмен қимастықпен көзіне жас алып шығарып салып жатты. Неге? Себебі ол проблемадан қашқан жоқ, проблеманы айтқан адамды жау қылған жоқ. Керісінше, Сапарбаев сол проблеманы шешуді қолға алып, нәтиже үшін жұмыс жасады. Сарапшылар Сапарбаевты кризис менеджер деп атады, ал халық шаруашылығындағылар мықты экономист еді дейді. Ол ешкімнің жасына да, басына да қарап алаламайтын, бәріне бірдей көңіл бөліп, үзілгелі тұрған жерді жалғап, бүлінгелі тұрған тұсты сомдап, қанаты әлсізді қомдап, алауызға арағайын боп, бірлікке болысып жүретін. Ол кез келген ортаға еркін кіргіп кететін. Қазір басшылар халықпен бетпе-бет келуге қорқады ғой. Ал Сапарбаев сол қасиетімен де елдің сүйіспеншілігіне бөленген әкім болды. Иә, Сапарбаев әкім де болды, министр де болды, талай мықтылармен дізе қосып жүрді, бірақ көкірек көтермеді. Оның бүкіл болмысы қазақтың дархан қазағы болып қалды. Кез келген аймақта ол сол жердегі азаматтармен тонның ішкі бауындай біте қайнасып бірге қызмет етті. Дана ұстаз және тәлімгер ретінде есте қалды. Билік саласындағы мол тәжірибесін, білім-білігін, қажыр-қайратын қайтсем де қазақ елінің атақ абыройын сақтатам деген мақсат қарнады. Халыққа қызмет етіп, Қазақстанымызды жан тәнімен сүйді. Абай бала жан айтпақшы, елдің жүгін мүмкіндігінше межелі жеріне жеткізіп беру жолында тынбаған осы бір қаранарға қазақтың да өкпесі болмау керек деп ойлаймын. Ал айтар алғыс шексіз. Ебін тауып елге қызмет еткен бірден бір даратылға. Осы Қызылорда облысы 96 жыл тарап кететін болып тұрды. Тарап кететін облыстардың тізімінде болды. Сонда үкіметтің алдында, президенттің алдында Қызылорда облысын таратпай есебін бәрін дәлелдеп алып қалған Сапарбаев. Сол кезде Қызылорда облысының экономикасы әбден құлдыраған, мұнайдың бір баррелі 9 долларға дейін жеткен дотационный облыстығымыз, яғни басқа аймақтардан бізге қаржы бөліп қана зорға ілдірдемен күніміз көріп отырғанбыз. Сонда Сапарбаев бізде мұнай қазір енді басталып жатыр, келешек мұнайлы облыс боламыз, сондықтан біз дотационный облыстан донор облыс боламыз, басқа облыстарға біз жаңағы қаржылай көмек беретін жағдайға жетеміз деп дәлелдеп облысты таратпай сақтап алып қалды. Міне ол кісінің бір қайраткерлік қызылордада көрінді. Ең биік лауазым иелерінің ішінде Сапарбаевтың ордадай орны бар, қан басындай қадірі бар. Кеше соңғы демі жеткенге біткенге дейін қадірі қашпаған бір қайраткер, дара тарихи тұлға. Ол кісі халыққа өзін жақын қылды, халықты да өзіне жақындата алды. Елге, отанымызға көп жұмыс жасады. Қарапайым колхозшының қарапайым отбасында туылған азамат өзінің еңбекқорлығымен, өзінің білімімен, өзінің іскерлігімен, өзінің адами қасиеттерімен сонау қарапайым есепшіден бастап үкімет басшысының орынбасарына дейін үлкен лауазым қызмет атқарды. Оның ішінде ең қиын облыстар, Қызылорда облысы, оңтүстік Қазақстан облысы, шығыс Қазақстан облысы, Ақтөбе облысы, Жамбыл облысы. Оның ішінде кеше 18-19 жылдар бір қиын кезеңдерде әлеуметтік қорғау министрлігін басқарды. Үкіметтің осы сала бойынша орынбасары болды үкімет басшысының.
Қай жерде бір қиындық туындайды, президенттеріміз Бердібек Машбекұлын сол ауыр жерге жіберді. Бекеңнің көп мемлекеттік қызметкерлерде кездесе бермейтін бірнеше жақсы қасиеттер бар. Ол қарапайымдылық. Мына шенеуніктер көп жағдайларда өзін жоғары ұстау, жаңа бюрократтық білік қасиеттерді бойына жұқтырып алады ғой. Бекеңде осының бірде бірі болған жоқ. Оның алды ашық болды. Ол қарапайым халықтың арасында жүрді. Бекең әкімдік институттардың, жалпы әкімдіктің шынайы эталоны болды. Бұл эталон кісі. Әкім қандай болу керек дегенге Бекен жауап берді. Өзің ісімен, қимылымен, адамгершілігімен жауап берді. Халықтың табысы аз, салық түспейді. Сол кездерде қиын жағдай болды. Сол кездерде ол кісі сол іскерлігінің, білгірлігінің, өзінің мамандығының арқасында ол сол ситуациядан шыға білді. Ол кісінің білгірлігінің арқасында сол кезде облыс тым жақсы көрсеткіштерге қол жеткізді. Күрделенген мәселелерді халықпен бірлесе отырып, тіл табыса отырып шешуде өзінің білімі, біліктілігін, іскерлігін таныта білді. Қай жерде жүрсе де сыр елін ұмытпас, сол жерлерде жақсы жетістіктер болатын болса, сыр елмен байланыстыра отырып, жақсы тәжірибелерді біздің өңірге енгізуге де өзінің септігін тигізді. Қазір Бердібек Машбекұлынан тәлім-тәрбие алған көптеген мемлекеттік қызметкерлер біздің республиканың түрлі саласында абыройлы қызмет істеуде. Әлеуметтік желі беті де қалың қазақтың қайғысына қайырлы болсын айтып тұр. Темірқазық жастанбай, Қутолағай бастанбай. Аза сөз. Бүкіл өмірі жұмыспен өтті. Бір ауық тыныс алуды білген жоқ. Бес өңірде ізі қалды. Бәрібір жалған дүние бес ақ күндік екен. Бердібек ағам да бақиғаттан да арғымаққа айдай таға қақтырған азамат еді. Тәрбиесін көрдік, тағылымын алдық, тәжірибесін түйсіндік. Бақ қонған бәйтеректі. Биік еді, бөлек еді, саялы еді, аял еді. Біздің Әубәкір Смайловтың қайран мұхаң қараөлеңнің шынары, шынар ғана шынарларша сынады деген жар жолдары барды. Ширақ жүрген Бердібек ағам да шынарларша шартсында. Шамырқансам шатынап сынар болатпын деген Махамбет ақын. Неге шамырқандыңыз екен Бердібек аға? Хош, құлжадай айбар мүйіздім. Алталашқа адал қызмет еткен Асқар Таудай ағамыз еді. Алла алдынан жарылқасын. Қай жерге барса да, қай қызметтің тізгінін ұстаса да тынымсыз еңбектің көрігін қыздырып, жарқырап, жандырып жүруші еді. Қайтпастың кемесіне мініп, бес күндік жалғаннан өте шығыпты қайран ағамыз. Иманы жолдас, жаны жәннатта болсын. Алаштың айтулы тұлғасы, мемлекет және қоғам қайраткері Бердібек Мәшбекұлына да Алланың айтулы күні келіпті. Қайырымсыз қазақ қазақтың қимас азаматын алыпты. Барша жұртқа, әулетімен туған туыстарына қайғырып көңіл айтамын. Бердібек ағамыз қай қызметте жүрсе де халықтың қамын ойлаған, жас жігіт күнінен мемлекеттің тұғыры биік, тәуелсіздіктің туы асқақ болуына аянбай қызмет қылған бірегей тұлғалардың бірі еді. Талай жыл сыйлас аға іні болғанда ол кісінің мемлекетшіл болмысы мен жібек мінезіне тәнті болып едік. Ақпан айында ағамыз 70-ке толғанда қайраткерлік жолы мен өмір өнегесі кейінгі буынға үлгі болсын деп арнайы деректі фильм түсіріп едік. Енді сол дүние баршамызға аяулы естелік болып қалды. Деректі фильм өзіне қатты ұнағанын айтып, хабар агенттігінің ұжымына алғысын айтқан еді. Марқұмның отбасына, туған туыстарына, үзеңгілестер мен әріптестеріне қайғырып көңіл айтамын. Жақсы ағаның, аяулы азаматтың жаны жәннатта, топырағы торқа болғай. Бердібек Сапарбаев былтыр жамбылдықтармен қоштасқанында халқы жылап қалып еді. Өзі де көзіне жас алған. Халық қимаса, қайырлы адам болғаны. Келген кеткені белгісіз басшы көп қой. Жаңа Қазақстанда әзірге сөзге де, іске де ұста бұндай ірі калибрлы тұлғалар қалыптаса қойған жоқ. Ескі командада еректеніп тұратын қазақ саясаткер еді. Иманды болсын. Қуықтай коридорлар, ұзын сонар кезек, білікті дәрігерлердің жетіспеушілігі, мемлекеттік стоматологияның жоқтығы, мәмс жүйесінің тиімсіздігі, тағысы тағы бар. Облыстағы денсаулық сақтау саласында проблемалардың бір парасын вице-министрге жеткіздік. Қызылордада қай емде орнына барсаң да топырлаған адамды көресің. Денсаулығы дымқас жандар өте көп. Экологиялық апат аймағында отырған елдің бастан кешіп отырған жайы сөз болған басқосудан бір сюжет көріңіздер. Мемлекет басшысының жарлығымен барлық атқарушы орган жетекшілері ауыл аймақтар алып, түйткілді мәселелерді көзбен көру бастамасы бекіді. Расында әрбір министрлік басшылары кабинеттен шығып, елдің ортасына енгенде ғана сөнбек.
Бұл ретте денсаулық сақтау бірінші вице-министрі Тимур Сламжанұлы халықтың қалтарыста қалған мәселелерін ашық талқылауға дайын екенін бірден байқатты. Сондықтан жиында саладағы оңғыл-шұңғыл мәселелер мен жауапкершіліктен жалтарған мамандар әрекеті бүкпесіз айтылды. Өңір тұрғындарын әсіресе міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінің жүйесіздігі алаңдатады. Сұрағым осы мәселеге байланысты ма? Осы мәселе отырсыз ғой енді мен былтырда Ажар ханым келгенде де Тамара ханым келген кезде мен осы мәселені көтердім. Қанша мұқтаж жандар бар, инвалидке өте алмай жүргендер бар, осы мәселеге неге алмай жүргендер. Солардың мәселесі қандай болады екен? Егер мүгедектікке ілінбесе, жұмысы жоқ болатын болса, онда жаңағы ЕСП төлеуге болады. Ол ауылдық тұрғындарға ай сайын 1700 теңгеде, қалалық тұрғындарға 3400 теңге. Сонда енді сомасы сонда үлкен емес. Енді бұл болмаса, сомасы 60-та деп тұрсыз. Ол егер 60-тасақ, мысалы Қызылорда облысының өзінде мен жаңа айтып кеттім. 104 миллиард теңге барлық қаражат. Соның 60 миллиарды ГБМ болса, мемлекет төлесе, 40 миллиарды сол сомасы. Егер 16-сақ, онда ота жасалмай қалады, онда клиникалық, диагностикалық, түрлі реабилитациялық қызметтер жасалмай қалады. Соны біз түсіну керекпіз. Вице-министрмен жүздесуге бауыр еті баласы үшін шырылдап келген аналар көп болды. Олардың дені күрделі ота мен ем-дом шараларына шет елге квота беруді сұрайды. Сала жетекшісі барлық тұрғынның мәселесін мұқият тыңдап, қолдан келген көмекті аянып қалмайтынын жеткізді. Үш жылдан бері мен қазір баламды шет елге апаруға ізденіп жатырмын да, бірақ квота ала алмай жатырмын. Себебі ол перечинге кірмеген екен менің баламның диагноздері. Сол себептен маған ақшаны өзіңіз табыңыз деді Алматы қаласындағы глазный институттың директоры Нейля Ахметова ханым. Жарайды дедім, балам үшін мен тырысамын. Сол себептен мен Қазақстан халқының қорына жаздым, Аружан Сайынға жаздым, барлық жерге жаздым, Қазақстан халқының қоры қолдап отыр. Аружан Сайын ханым да қолдады, бірақ ол кісілер дәрігерден заключение әкеп беріңіз дейді. Балаңыз бойынша өзім жеке білмеймін, бірақ мен өз бақылауыма алам деп айтамын қазір сізге. Қалай бұл деген, егер сіз қазір мында протокол жасап жатырсыз ғой, денсаулық сақтау басқармасы отыр, сіздің барлық жаңағы контактыңызды берсе, онда сізбен тікелей хабарласып, қазір қандай жағдай болып жатыр, жаңағы рабочий органда кім қарастырып жатыр, не үшін бұл сұрақ тежеліп жатыр, сонымен сізге анық анығын айтып берейін. Бақсақ жаңарудың, әділетті қоғам құрудың сипаты осындай шаралардан байқалады. Бұрынғыдай жауырды жаба тоқып, мәселе жоқ деп құрғақ көлгірсуден әсте-әсте арылып келеміз. Вице-министрге бас-аяғы 30-ға жуық тұрғын толғандырған сауалдарын бүкпесіз қойды. Әрине барлығының базынасы бәз қалпында шешілді деуден аулақпыз. Дейтұрғанмен қозғау бар. Бірінші вице-министрмен халықпен кездесу өтіп жатыр. Соған байланысты осы жиынға қатысып жатырмыз. Біраз көңіліміздегі сауалдардың жауабын алып жатырмыз. Ол кісі басшылыққа біршама тапсырмала берді. Өзіміздің көңілімізде сұрақ бар болатын, сол сұрақтың алдағы уақытта шешіледі деген сенімдемін. Жалпы өңірде медицина саласын өрістетуге жыл сайын қомақты қаржы бөлініп келеді. Мәселен, ауылда денсаулық сақтауды жаңғырту ұлттық жобасы аясында алдағы 2 жылда 27 медициналық нысан салынбақ. Ауқымды бастамаға 11 миллиард теңгеден астам қаржы бөлініп отыр. Мұнан бөлек облыс орталығында 300 орындық көпбейінді аурухана бой көтереді. Ал жұртшылықтың талабына орай балаларға арналған қамқорлық оңалту орталығы Арал мен Жаңақорған аудандарында ашылмақ. Бұл бастама өз кезегінде 5000-ға жуық ерекше балаларымызды тиісті оңалту шараларына осы көзден тұрғылықты жерінде алуға мүмкіншілік береді. Биыл медициналық ұйымдарды техникамен қамтамасыз етуге министрліктен 3,4 миллиард теңге қаралып отыр. Оның 78% осы ана мен бала денсаулығын сақтауға бағытталатын болады. Жиында Тимур Сламжанұлы саладағы оңды өзгерістерге тоқталып, жұртшылықтың көтерген әрбір талап тілегі назардан тыс қалмайтынын жеткізді. Мұнан соң денсаулық сақтау бірінші вице-министрі арнайы баспасөз мәслихатын өткізіп, өңірге жасаған жұмыс сапарының маңызы мен министрліктің алғы бастамаларын тілге тиек етті. Осы жылдан бастап өңірлердің әкімдіктерімен бірлесіп 655 медициналық санитарлық алғашқы көмек объектілері салынуда. Ұлттық жоба шеңберінде Қызылорда облысының
ауылдык елді мекендерінде 27 медициналық санитарлық алғашқы көмек объектілері салынады. Оның ішінде 24-ті ол дәрігерлік амбулаториялар. Өткен жылдан бастап Қазақстан Республикасының президентінің тапсырмасы бойынша аңсаған сәби арнайы бағдарлама енгізілді. 7000 квота экстракорпоралдық ұрықтандыру жасалынады. Ал Қызылорда облысы бойынша ол 277 квота бөлінген, 176 әйел жүкті болды. Бүгінде 89 отбасы бала сүйу бақытына ие болған. Тимур Сұлтанғазиев мұнан соң өңірдегі бірқатар медициналық нысан жұмысымен танысып, дәрігерлермен жүздесті. Номер 4-ші қалалық емхана тасбөгеттік тұрғындардан бөлек. Қалаға қарасты Махамбетов, Ақжарма, Иіркөл, Талдарал елді мекендерінің халқына қызмет көрсетеді. 1984 жылы пайдалануға берілген нысан бүгінде әбден ескірген. Ғимарат санитарлық талаптарға сай келмейді. Сондықтан дәрігерлер қаралуға келген тұрғындарды тар бөлмеде қабылдауға мәжбүр. Тұрғындар емхананың жаңа ғимараты үлкен кабинеттері болғанын қалайды. Себебі медицина қызметкерлерімен сенімді әрі ашық түрде сөйлескісі келеді. Сондықтан осы мәселе өзекті болып отыр. Вице-министр облыстық медициналық жедел жәрдем станциясының ұжымымен де жүздесіп, өзекті мәселелерді саралады. Шыны керек аталмыш құрылымның аудандық бөлімшелерінде түйткіл көп. Науқастарды жедел тасымалдау мәселесі ауыл аймақта әлі күнге дейін өзекті. Бөлімше ғимарат әбден көнерген. Оған қоса сан авиация ұшағы қонатын алаңдар тиісті талаптарға сай емес. Және бір күрмеулі мәселе. Қазір өңірдегі емханаларда тіс емдеу кабинеттері жоқ. Бұл қызметті жеке клиникалар көрсетеді. Стоматологиялық қызметтің қол жетімділік мәселесі әлі шешімін таппай отыр. Бұның басты себебі мемлекеттік емханалардағы стоматологиялық кабинеттердің 16 жылдан бастап жабылуы. Өздеріңіз білесіздер, жаңағы сақтандыру пакетінде де және кепілдендірілген көмектің ішінде де стоматология қызметтері қарастырылған. Бұлар әлеуметтік осал топтарға қарастырылған. 18 жасқа дейінгі балалар, екіқабат әйелдер деген сияқты. Осы қызметті біз әлде де қазір жеке секторға жолдауға мәжбүрміз. Монополияға қарсы комитет бізге рұқсат бермей отыр. Барлық емхананың лицензиясы бар, бірақ жарғыға енгізуге рұқсат болмайды. Сала жетекшісі аталған проблемалар жіті назарда болатынын жеткізді. Ал оның нәтижесі сөздің іске айналу процесі қаншалықты жүзеге асатыны уақыт еншісінде. Елжас Әбділда, Санжар Мансұр, Дархан Тоқсейіт, Үштаған. Бірінші шілдеден бастап елімізде сұйытылған газ бағасы 4 теңгеге қымбаттайды дейді. Дұшпаныңнан түк тартсаң да пайда дейтін мәтел бар еді. Бұл жерде үкімет халықтан 4 теңге тартса да пайда деп отырсқан сияқты. Триллиондаған теңгені тиімсіз жобаларға жұмсап, мемлекет қаржысын шашып отырған министрлер кабинеті бюджетті халықтың есебінен толтыруға шебер. Айыппұл салады, пеня қояды, тариф көтереді. Енді міне қаңтар қырғынынан 2 жыл өтпей жатып, газ бағасын тағы қымбаттатпақ. Эфирде экономика жаңалықтары. Энергетика министрі Алмас Адам Сәтқалиев Қазақстан Республикасы ішкі нарығында тауарлық газды көтерме саудада өткізудің шекті бағаларын бекіту туралы бұйрыққа қол қойды. Құжатқа сай биыл 1 шілдеден 2024 жылдың 30 маусымына дейін ішкі нарыққа арналған 1000 текше метр тауарлық газдың көтерме саудадағы шекті бағалары мына көлемде бекітілді. Қызылорда облысы бойынша 10113 теңгені құрайды. Осыған дейін сұйытылған газ бағасын 4 теңгеге қымбаттату туралы жоба бұйрығын құзыретті сала қайтарып алды дейді. Қазақстанның несие нарығы елеулі өзгерістерді күтуде. Біріншіден берешегі 90 күннен асатын қазақстандықтарға қарыз беру шектетілетін болады. Екіншіден проблемалық берешекті сотқа дейінгі реттеу рәсімін орнату және 18 айдан астам мерзімі өтуі кезінде банктердің және микроқаржы ұйымдарының тарихы бұзылған несиелерін коллекторларға беру жоспарлануда. Бұл түзетулер жақын арада үкіметте қаралады деп күтілуде. Қаулы 2023 жылғы 1 қазанда қолданысқа енгізілмек. Елімізде шенеуніктер мен мемлекеттік қызметшілердің жеке табысын жариялауы 2025 жылға дейін тоқтатылды. Қаржы министрлігі мемлекеттік кірістер комитетінің төрағасы Данияр Жан Әлініфтің түсіндіруінше, аталған нормаға ешқандай өзгерістер енгізілмесе, онда шенеуніктер мен мемлекеттік қызметшілер 2025 жылғы 1 қаңтардан бастап жеке табыстарын көпшілікке жария етулері тиіс. Кейбіреулер өзін өзі жарнамалап, сол үшін сан түрлі әдіс айлаға барып жатады. Рейтингте танымал тұлға деу үшін.
Ал кибер атқамнерлерді пиарсызақ журналистер өзі қуып жүреді. Сонда әкімнің бірі Нұрлыбек Нәлібаев. Күні кеше ол Елорда төрінде республикалық баспасөз мәслихатын өткізді. Орталық коммуникациялар қызметінің тізіміне көз салсақ 34 бақ өкілі Нәлібаевқа сұрақ қоямын және кем дегенде 2 сауалдан жолдаймын деп тіркеліпті. Баспасөз мәслихатының тақырыбы Қызылорда облысының әлеуметтік-экономикалық дамуы. Алайда тақырып аясынан тыс сауалдар да баспасөз мәслихаты біткеннен кейін де тола сұрақ жаудырулар да болды. Сонымен орталықта тілшілерді қызықтырған сұрақтар турасында. Баспасөз мәслихатында әкімдер әдеттегідей баяндама оқиды. Нәлібаев кейбір әріптестер секілді езіп келген жоқ, қысқада нұсқа баяндап шықты да уақыттың басым бөлігін диалог алаңына арнады. Сайып келгенде Нәлібаевтың бұл баспасөз мәслихатын достық кездесу форматында өтті деуге болады. Себебі сұрақтарға шектеу болмады. Сондықтан болар, жеке басқа қатысы да сауалдар тілге тиек етілді. Регламентке де шектеу қойылмады. Сондықтан да баспасөз мәслихаты бітсе де Нәлібаев камерамен микрофон алдында тағы жарты сағат тұруына тура келді. Отстерт журналист кем дегенде 2 сұрақтан жолдады. Бас аяғы 70 сауал. Күріш бағасы, судың көлемі, экологиялық жағдай, Байқоңырдағы қазақстандықтардың ахуалы, спорт нысандарының жағдайы, денсаулық саласындағы мәселелер, жол, қатынас, логистика, құрылыс нысандары, бюджет мәселесі тағысы тағы бар. Индустрияландыру картасындағы жобалардың орындалуы, Сыр экономикасының локомотивінің бірі, мұнай-газ саласына ахуалмен күріш өсіру бағытындағы жаңашылдықтар, инвестиция тартудағы ілгерілеушіліктер, меценаттардың мазмұнды істері де назар нысанасында болды. Одан қалды экспресс сұхбаттағы сұрақтарды қосыңыз. Кейбіреулер Қызылорда депрессивті өңір ешкімге қызық емес дейді. Бұл көзқараспен бұл жолы келісе алмаймыз. Сол баспасөз мәслихатында бір облыстың әкіміне күллі журналистің қызығушылық танытуы өте жақсы критерий. Әдетте министрлерге мол сұрақ жолданатын еді. Осыны ескергенде Нәлібаевтың тек облыста ғана емес, республикада да саяси мемлекеттік қызметші ретінде салмағы бар әрі журналистер үшін қажетті спикер болып тұрғаны. Нәлібаев өз кезегінде атқарушы билік өкілі ретінде президент және үкімет тапсырмаларын толық орындау басты міндет екенін алға тартты. Және елдің әлеуетін көтеруге бағытталған іс-шаралар одан әрі жалғасын таба беретінін жеткізді. Айнұр Тұңғышбаева, Талғат Әлменов, Тоқтар Бұхарбайұлы, Үштаған. Суға кету, терезеден құлау, қиын тебен жұртып қою. Бұл оқыс оқиғалар әсіресе балалар арасында жиі орын алып жатады. Мәселен, апта басында қаладағы көп қабатты тұрғын үйдің 4-ші этажынан 4 жасар бала құлап кетті. Қазір баланың жағдайы ауыр. Бұл бірінші рет орын алып тұрған жағдай емес. Тақырыпты әріптесім Елдос Асан толықтырсын. Көп қабатты тұрғын үйдің терезесінен балалардың құлау фактілері тиылмай тұр. Биылғы жылдың 6 айында аймақта 6 жағдай тіркелген, ал өткен жылы 10 оқиға орын алды. Өкініштісі 2 бала көз жұмды. Шыны керек, ойын баласы қол аяққа тұрмайды, ойнап жүріп от басып қалуы мүмкін. Әсіресе жаз мезгілінде осындай көп қабатты тұрғын үйлердің терезесінде қауіп көп. Тәй-тәй басқан бүлдіршіндер даладағы қызықты тамашалаймын деп терезеден алып кетуі мүмкін. Мұндай қайғылы жағдай жылма-жыл қайталануда. Елдің ертеңі санайтын бүлдіршіндерімізді өзіміз қауіпке байлап қойып отырған жоқпыз ба? Мұндайда қайтпек керек. Жазатайым оқиғаның алдын алу үшін жауапкершілік ата-анаға жүктеледі. Алайда қараша халықта қайғылы оқиға болғанын қаламайтын анық. Десе де қауіпсіздік шарттарын орындауға қу тіршіліктен қолы бір босамайтыны белгілі. Сондықтан төтеншеліктер көп қабатты тұрғын үйдің құрылысы басталғанда терезеге тор қойып кетуді ескеру керек дейді. Жалпы қалалық басқарманың жұмысының бағытының бірі ол азаматтардың қауіпсіздігі. Сол себепті жергілікті әкімдікке де біз ұсыныс бердік. Жаңадан салынып жатқан көп қабатты тұрғын үйлердің терезелеріне пластикалық терезе орнату барысында сметалық құжаттарға жаңағы тор орнату жөнінде жұмыстар жүргізу жөнінде жергілікті әкімдікке біз ұсыныс бердік. Бұл ұсынысты 90 талқылап 80 рет сараптауды қажет етпейді. Себебі баланың қауіпсіздігі уақыт күттірмейтін, кешеуілдетуге болмайтын күнде көріп жүрміз. Жергілікті билікте бұған назар аудара бастаған. Қазіргі таңда енді бізде жалпы Қызылорда қаласында сол жағалауда 16 тұрғын үй бой көтеріп жатыр.
Олардын жобасы менен кудаттамасы ана жылы азырленип, соо мемлекеттик бюджеттен колдоо тауып, азыр таң тийишимизде жүргүзүп атыр. Дегенмен аларга биз нормативдик укуктук кужаттамаларда бул жана терезелерге агрожайчы конструкциялар каралмаган. Сондогондан алдагы кийинки азыр жоспар боюнча кошумча биз таала 10 үйдүн жобасы менен кужаттамасын азыр азырлоо жумуштарын баштап кеттик. Сол жобалардын ичине енгизүүгө осы мына калктын азыркы таңда мына алып жаткан мына ахвалдарга байланыштуу, жагдайларга байланыштуу аларды караштырып, биздин уже жобасы менен кужаттаманын ичине енгизүүгө тез жумуштар жүргүзүлөт болот. Хош, бул аткарылатын жумуштар алдагы убакыт ичинде, ал буга дейин бой көтөрүп пайдаланууга берилген тургун үйдөгү коопту сейилтүү үчүн эмне иштөө керек? Төтөнчөлүктөр кооптун алдын алуу максатында тургун үйлөрдү аралап акпараттандырууда. Алайда эскертүүдү элеми эске ашпайтындар кездешет. Сүрөңсүз окуялардын негизги себеби сактык чараларынын сакталмоонунан жана тагы ата-аналардын балдарды караусуз калдыруунан болот, дейди төтөнчөлүктөр. Сан согуп калмообуз үчүн сала мамандарынын сөзүнө кулак аскан абзал. Алдын алуу убактында түшүндүрмө жумуштары барысында көп жагдайда мынау тургундардын үйлөрдө болмобу жана эсик ачпобу жана аталган эскертмелерге кулак аспобу салдарынан мынау балдардын терезеден кулоо жагдайлары азаймай отур. Оокус окуялар болмобун алдын алуу максатында тургундарга эскертебиз жанагы балдарды жалгыз калдырмобун жана терезелерге міндетті түрде бекитпе жана торлор орнатууда кажеттигин эскертебиз. Кооптен куткаратын коргоонч куралдары көп каржыны талап этпейт. Баланын коопсуздугун камтамасыз ететин арнайы куралдар сататын дүкөнгө барып багасын билдик. Атап айтатын болсок, яны сиздерге көрсөтүп жиберин. Биринчи антивзломный замок деп аталат, яны бул кылт менен иштелет. Сиздерге көрсөтүп жиберин. Яны ашкан кезде устап калады, трос яны. Канча тартса да үзүлмөйдү. Так, экинчи страховочный защёлка деп аталат, яны кнопка менен иштелет. Бүтүп койгон кезде, яны тартса да канча ашылмайды. Яны кичинтай балдардын буган али жетпейди ашууга. Так, үчүнчү, яны арнайы ручка кылт менен жасалган. Кылттап койсоңуздар болот, яны ашылмайт кылтын алып. Эндиги төртүнчү антивзломный сигнализация деп аталат, яны сигнал берет. Жас өспүрүм балдар ашкан кезде эсикти сигнализация ойнойт. Тагы да айта кететин жайт, яны маскетный сетка деп аталат. Буган арнайы белбөө жүргүзөт өзү. Мамандар орноткан кезде белбөө кетет, белбөө жүргүзөт. Яны кичинтай балдардын кулап кетүүнөн коргойт. Ата-аналардын назарына бул курулгулардын яны сапасы жаксы жана багалары кол жетимдүү. Антивзломный замок 1850, страховочный защёлка 300 теңгеден, ручкамыз 3850, ал мына сигнализация менен 6500 теңгеден болот. 90 ауыз сөздүн тобуктай түйүнү жергиликтүү акимдик болсун, төтөнчөлүктөр болсун, бала коопсуздугу үчүн межелүү міндетин орундар. Алайда айналып келгенде баланы көздөн таса кылмоо, аларга коопсуз жагдай жасоо ар бир ата-ананын парызы. Элдос Асан, Калымжан Кожаков, Жангелди Алибаев, Үчтаган. Елимиздин бир бөлүгүндө орман өрттөнүп, ауылдагылар үйүн тастай үдүрө кашып жатса, энди бир бөлүгүндө теңиз тартылып, төтүнчө жагдай жарыяланып отур. Элдеги окуялар туурасында Эдил Жетел айдарында. Актоодо жергиликтүү аукумду табигый сипаттагы төтүнчө жагдай жарыяланды. Квадрокоптердин көмөгү менен визуалдык текшерүү теңизде 2 шуңкурдун пайда болгонун, бирок алар али де суу астында экенин көрсөттү. Алар суу алатын арнанын алдында орналашкан. Биринчи жота 150 метрдей кашыктыкта. Экинчиси 300 метр кашыктыкта узун. Экология министрлиги Каспий теңизинин тайыздануу себептерин атады. Соңгу 120 жыл ичинде ондагы суу деңгээи Балтык жүйөсүндөгү -25 метрден -29 дейин өзгерди. Тайыздануу 2006 жылы басталды. Климат өзгеріп, өзен ағысының азаюына байланысты Каспийде қазір суу аз. Сонымен қатар жауын-шашын мөлшері жыл сайын азайып келеді. Ия, жағдай мәз емес елде. Арал ол тартылды, Балқашта да мұң бар, енді Каспий таязданып барады. Коректендирер өзендердин суу азайып барат. Экологиялык апат азаяр эмес. Семей орманында өрттүн аумагы 60 000 гектардан асып кетти. Абай облусунда 7 учаскеде отту сөндүрүү жумуштары жалгасып жатыр. Төтөнчө жагдайлар министрлиги өрткө каршы кызмет комитетинин төрагасы Нурболат Дербисов Семейдеги орман өртүн сөндүрүп жүрүп мерт болгондордун ким экени али аныкталмаганын айтты. Спикер аптап ыстык, катты жел жана орман ичине кыдырууда кедерги барын тагы да эске салды. Қазір тікұшақ санын көбейттік. Олар тиімді жұмыс істеп жатыр. Мамандар және техника жеткілікті. Тек жұмысты дұрыс бағытта ұйымдастыра білу керек, деді ол. Сол жұмысты төтенше жағдайдың алдын ала ұйымдастыру керек еді ғой.
өрттен кейін күлі қалғанда кеңес айтпай. Абай облысындағы алапат өртке байланысты мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың 11 мен 13 маусым күндері Вьетнамға жоспарланған ресми сапары кейінге шегерілді. Абай облысында қалың өртке орай төтенше жағдай жарияланған кезде жаңа төтенше жағдай министрі болып Сырым Дүйсенғазыұлы Шәріпханов тағайындалды. Бүгінге осы ел аман, жұрт тыныш болсын. Елдігіміздің ұштағаны, бүтіндігі, берекесі, бірлігі бекем болсын. Алладан қазақ елінің амандығын тіледік ағайын.